Ассалому алейкум, қадірменді көрермен, эфирде бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Ерша Жаскеленұлы, алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын ұсынамыз. Балабақша кезегі қашан жойылады? Балаларды балабақшаға орналастыруда қандай қиындықтар бар? Бүгін таңғы уақытта мұнай базасы ауданында ВАЗ-2114 темір тұлпары жарық бағанасына соғылып, жол апатының кесірінен көлік жүргізушісі жабық ми жарақатын алған. Биыл Батыс Қазақстан облысында жол ережесін бұзған үшін 1800-ден астам жаяу жүргінші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Үш ай бұрын Астанада африкалық қазақ қызы Экспо сәбейі дүниеге келді. Қазақстанға Экспо 2017 кезінде жұмыс істеуге келген Конго азаматшасы Моника Камукенш Камганза қазақстандықтан бала туып отыр. Ол тілін, салт-дәстүрі мен заңдарын білмейтін бейтаныс елге күнкөріс қамымен келген. Ақырында 27 жастағы африкалық қыз дүниеге сәбей әкеліп Астанада қалып қойды. Бейтаныс елде жүрген Мониканың визасының мерзімі өтіп кеткен, қалтасында көк тиыны жоқ. Не сәбейінің құжаты рәсімделмеген. Далада қалған африкалық құжаттарын реттеп беруді және сәбейіне Қазақстан азаматтығын беруді сұрайды. Моника өз еліне қайтқысы келмейді. Ол Астананың суығына да үйреніп қалғанын, осы елде ақша тауып, Конгодағы туғандарына көмек жіберіп тұруды армандайды. Қазақстанға күнкөріс қамымен келген Моника видеооператор мамандығының қырсырын меңгерген тілші. Оған белгісіз бір ер адам хабарласып, Астанада өтетін Экспо көрмесінде кәсібі бойынша жұмыс тауып беремін деп сендіреді. Осылайша нәпақа табамын деп 27 жасар африкалық қыз Астанаға келеді. Барлық құжаты рәсімделгенмен Моникаға уәде етілген жұмыс болмай шығады. Дегенмен ол өзін біздің елде жақсы сезініп қалып қойған. Соған қарамастан, Қазақстанда өзімді жайлы сезіндім, осында келген басқа африкалықтармен бірігіп, топ құрып, дәстүрлі ән билерімізбен қойылым көрсетіп жүрдік. Түрлі қабылдаулар мен тойларда өнер көрсетіп, нәпақамызды таптық. Басқа өңірлерге де бардық. Кейін мейрамханадан жұмыс тауып, бір айдай сонда би билеп жүрдім, бір күні аяғым ауыр екенін білдім. 2017 жылы Астанада өткен Экспо халықаралық көрмесі африкалық Моника үшін естен кетпесі анық. Моника ана болу бақытын Қазақстанға келіп сезінді. Баланың әкесі кім екені белгісіз, себебі Моника онымен бір кеште кездесіп жүкті болып қалған, тіпті оның аты жөнін де білмеймін дейді. Баламның әкесі кім екенін білмеймін. Қазақстанға келгенде конголық жігіттермен жақын қарым-қатынасы болған жоқ. Қазақстандықтардың бірі, бірақ азиялықтардың түрін ажырату маған қиын. Бір-бірімізге ғашық болдық деп айта алмаймын. Екеу ара келісім болған жыныстық қатынас еді. Жүкті болып қаламын деп ойламадым, меніңше ол Павлодардың жігіті. Алайда Моника балалы болғаныма бақыттымын деп отыр. Тек француз тілінде сөйлейтін оған қазақ жеріне төселіп кету оңай болған жоқ. Талай қиындықтарға тап болып жүр, визасының мерзімі өтіп кеткенін аңғармай қалған. Қалтасында көк тиын ақшасы жоқ африкалық қыз қолындағы баласымен көмек орталығына келіп бас сауғалап отыр. Бұл жерде Моника сияқты тағдыр тәлкегіне түскен жандарға тамақпен, киім-кешекпен көмек көрсетіледі. Алайда Моника кішкентай қызымен бұл жерде көп тұра алмайды. Оған қоса құжатын рәсімдеп, 3 айлық баласына куәлік алу керек. Бұл орайда еліміздің бас полиция көмек қолын созуға уәде берді. Айттық қой жаңағы. Қазір оны әкімшілік немен посольствомен шешеміз. Ол баланың Қазақстанға жоқ. Тек қана шешесіне, әкесіне қарағандай. Моника Конгоға қайта оралғысы келмейді. Қызы туралы туыстарына айтуға батылы жетпейтін көрінеді. Елінде қарт анасы мен өзінен кіші бауырлары Мониканың көмегіне мұқтаж. Ол баласына Қазақстан азаматтығын алып, осы елде тұрақтап, ақша табуды армандайды. Алайда біздің елдің заңнамасына сәйкес Мониканың сәбейіне Қазақстан азаматтығы берілмейді. Ол анасының не әкесінің азаматтығын алу керек. Ал әкесі кім екенін білмейтін Моника үшін оны табу қиын болар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы Астанада. Балабақшадағы кезек үнемі өзекті мәселенің бірі болып келгені жасырын емес. Бірақ биылғы жылы кезек мәселесі өз шешімін тапқандай. 2018 жылдан бастап жаңа жүйе іске қосылды. Яғни ата-ана бауыр еті баласын балабақшаға арнайы порталдың көмегімен орналастыра алады. Бұл порталда қандай балабақшада қанша орын бос тұрғандығы айқын көрініп, кезегі келген бала мектепке дейінгі мекемеге бара алатын мүмкіндікке ие. Қазіргі таңда облыс көлемі бойынша 507 мектепке дейін білім нысаны қызметші сауда. Бір жастан бастап 6 жасқа дейінгі 33 мың сәби балабақшымен қантылған. Жаңа жүйенің тиімді тұстарымен алғаш енгізілген тұста көптің сынына іліккен электронды кезек жайлы толығырақ арна тілшісі тарқатып береді.
Биылғы жылдан бастап балабақшада кезек автоматты жүйеге көшті. Орал қаласы мен Бөрлі ауданында өмір сүріп жатқан ата-аналар қауымы бұл жаңашылдықтың шарапатын көріп отыр. Қазіргі таңда әрбір оралдық ата-ана бауыр еті баласы туыла салып, арнайы бағдарлама арқылы балабақша кезегіне тұра алатын мүмкіндікке ие. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес цифрландыру жөнінде жол картасы жасақталды. Сол картаға сәйкес облыста Орал қаласында 2018 жылдан бастап мектепке дейінгі балалар үйіндеріне кезектілікті қалыптастыру және оның қызметін жылдамалар беру процесін автоматтандыру жүргізілді. Оған Орал қаласының барлық балабақшалары қосылса, тамыз айынан бастап Бөрлі ауданы бұл жүйеге қосылды. Автоматтандырылған жүйеге көшкен балабақшалар кезек мәселесінің заман талабына орай шешімін тапқан атап өтті. Бұл шаһарымызда орналасқан нөмір 49-шы Ақниет бөбек жайы. Аталмыш бөбек жайда 400-ден астам бүлдіршін бар. Олардың 218-і жаңа жүйе арқылы алғаш балабақша табалдырығын аттаған балдырғандар. Қазіргі таңда 403 бала тәрбиеленіп жатыр. 403 баланың осы 218 баласы жаңа автоматтандырылған электронды кезекпен келіп бөбек жайға қабылданды. Бөбекжайға қабылдау барысында ата-аналар жаңағы электрондық кезекке өздері тұрып, өздері электрондық жолдамаларын алып бөбекжайға келеді. Бөбекжайға келгенде біздер жаңағы сұрайтынбыз фотосурет, содан кейін баланың медициналық паспорты. Сол екі құжат болған жағдайда олар бәрі түгел болса, келесі күні бөбекжайға келіп қабылдана беруіне болады. Елбасының цифрландыру тапсырмасына орай қолға алынған жаңа жүйенің оңтайлы тұсы көп. Біріншіден ата-ананың уақыты үнемделеді. Ата-ана бұрынғыдай баласын балабақшаға орналастыру үшін осы орындары бар мектепке дейінгі ұйымдарды шарқ ұрып іздемейтін болды. Порталда екі құжаттың көмегімен арнайы бос орны бар мекемені таңдауға болады. Өзге аудандардың баршасында жаңа жүйе осы жылдың аяғына дейін іске қосылмақ. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Жумашев, ТДК Ағырек телеарнасы. Жаңақала ауданы Жуалы ауылындағы Нұрымғалиев атындағы жалпы орта білім беретін мектептің 7-ші сынып оқушысы Елтыныш Аманжол 22-ші қазан күні 6-ші сыныпта оқитын Эльвира Жарастың сол жақ қарнына шприц сұғып алған. Оқушы медбикеге барып алғашқы көмек алған. Күні бүгін жарақат алған қыз бала аудандық емханада тексерістен өткізіліп ем алуда және қосымша амбулаторлық бақылау тағайындалған. 22 октября ученик. Жалпы медициналық тексерістің алдын ала қорытындысы бойынша қан арқылы жұғатын қауіпті инфекциялық аурулардың белгілері анықталған жоқ. Қыз баланы ата-анасы 25 қазан күні аудандық ауруханаға әкелген. Бүгінде қажетті ем-дом жасалуда. Бүгін таңғы уақытта мұнай базасы ауданында ВАЗ-2114 темір тұлпары жарық бағанасына соғылып, жол апатының кесірінен көлік жүргізушісі жабық ми жарақатын алды. Абырой болғанда көлік ішіндегі өзге жолаушылар дін аман. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде. Жол көлік оқиғасы жергілікті уақыт таңғы 8 бен 9-ның аралығында орын алған. Айдың күні аманда жарық бағанасына соқтығысқан көлік жүргізушісі жылдамдықты шамадан тыс асырған деген болжам жасайды сала мамандары. В этом путепроводе постоянно часто случается ДТП. Бүгінгі ауа райы апатқа соқтырады деу қиын. Себебі аза жаңбыр жауғаны болмаса тайғақ емес туман болған жоқ. Тек жылдамдықты шамадан тыс асырған болуы мүмкін. Қазір келтірілген шығын есептеріліп жатыр. Кінәсі нақты дәлелденсе жарық бағанасын көлік иесі қалпына келтіреді. Дәлелденбесе жайық тазағалы кәсіпорны жөндейтін болады. Осы орайда облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандары көлік иесін жедел жәрдем дер кезінде ауруханаға жеткізгенін хабарлады. 10:16 утра поступил вызов. Көлік иесі 1989 жылғы азамат, ол соққы салдарынан жабық ми жарақатын алған, қазір ем алуда. Ал жайық тазағалы кәсіпорнына келген шығын шамамен 100,000 теңгені құрайды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпбаров, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Биыл Батыс Қазақстан облысында жол ережесін бұзған үшін 1800-ден астам жаяу жүргінші әкімшілік жауапкершілікке тартылып отыр. Полиция өкілдерінің айтуына қарағанда жаяу жүргіншілер көбіне өтуге болмайтын жерден кесіп өтіп, тыйым салынған белгіге қарамайды, көліктің жақындап қалғанын аңдымайды. Өңірде оқыс оқиғаларының алдын алу мақсатында облыста 29 қазан мен 2 қараша аралығында абай болыңыз жүргінші атты кең ауқымды шара қолға алынған. Сол шаран барысында жергілікті полиция қызметкерлері, сонымен қатар әкімшілік полиция қызметкерлері бірігіп жаңағы жаяу жүргіншілердің алдын алу профилактикалық жұмысы жүргізілетін болады. Соның салдарынан 10 адам қаза тапты,
және 91 дене жарақаттарын алды. Бұдан бөлек 91 адам жарақат алса, жүргіншілердің кінәсінен 4 оқиға тіркеліп, 4 адам түрлі жарақат алған. Бүгінгі таңда жол-көлік оқиғасының алдын алу мақсатында шаһарда бірнеше жаяу жүргінші жолағы пайда болыпты. С начала текущего года в целях профилактики. Жыл басынан бері қала аумағында 4 бағдаршам орнатылып, 30 қосымша жаяу жүргінші жолағы пайда болды. Қосымша тағы да 20 жүргінші жолағы жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Соңғы кезде жол оқиғаларының жиілеуі автокөліктің көбеюімен де байланысты болып отыр. Сондықтан жолда абай болайық. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жақпар, Александр Грабарев, ТДК-42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы Зюленов ауданында 210 отбасы жаңа форматқа көшкен атаулы әлеуметтік көмекке қол жеткізді. Жоба биылғы жылдың басынан жұмыс жасауда. Әлеуметтік тұрмысы ақсап тұрған азаматтар жұмысқа орналасып, бір реттік қаржылау көмекке және жаңа мамандық игеруге мүмкіндік алып отыр. Қам көңіл жандарға қамқор болып отырған жаңа жүйе жайлы толығырақ келесі сюжетте. Атаулы әлеуметтік көмек бағдарламасы биылғы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап өз жұмысын бастады. Бұл бағдарлама әлеуметтік тұрмысы ақсап тұрған отбасыларға көмектесуді көздейді. Мемлекеттің қолдауы жанұяның табысы күнкөріс деңгейінен төмен болған жағдайда тағайындалады. Зеленов ауданы бойынша қазіргі таңда 210 отбасы 955 адамға атаулы әлеуметтік көмек көрсетілді. Атаулы әлеуметтік көмек екіге бөлінеді: шартты және шартсыз. Зеленов ауданы бойынша шартты атаулы әлеуметтік көмек 150 отбасыға тағайындалды. Шартсыз атаулы әлеуметтік көмек 60 отбасыға тағайындалды. Бағдарламаның арқасында тұрмысын түзеуге өтініш берген азаматшалардың бірі Любовь Миллер кейіпкеріміз Зеленов ауданына қарасты Железнов ауылында тұрады. Бүгінде жас ананың 4 баласы бар, тапқаны қапқанына жетпей отырған жас отбасы мемлекеттің қолдауына ие болғандарына алғыстарын білдірді. Свои средства не хватало. Табысымыз күнкөрісімізге жетпейді. 4 балам бар, жолдасым жалғыз өз жұмыс жасайды. Аяққа тұру үшін көмек қажет. Өзіңіз білесіз, ауылда шаруашылықсыз қиын. Осылай көмек сұрауды жөн санадық, бізге көмектесті. Сала мамандары аудан тұрғындарын аталмыш бағдарламаға қатысуға шақырады. Бұл бірінші кезекте тұрғындардың тұрмысын түзеп, жұмысқа орналастырып, жаңа мамандықты игеруге жол ашады. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК-42 телеарнасы. Қазан айының соңы мен қарашаның басында тұмау өрші біраз адамды әуре сарсанға салып жатады. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде деген тәсілді басшылық қалған ұлттық сараптама орталығының мамандары арнайы ашық есік күнін ұйымдастырды. Жиынға жекеменшік балабақшаларда қызмет жасайтын медбикелер қатысты. Сала мамандары тұмаудың белгілерін түсіндіріп, сырқат баланы мектепке дейінгі орталыққа қабылдамауды қатаң ескертті. Әлбетте ауа райы құбылған шақта тұмау мен жедел респираторлы вирусты болдырмау үшін жеке бастың гигиенасын ұмыт қалдырмау керек. Ашық есіктер күні облыс тұрғындарына арналып ай сайын өткізіліп тұрады. Бүгінгі тақырып жедел респираторлық вирустық инфекциялардың алдын алу мақсатында. Жедел респираторлы вирустық инфекция, соның ішінде тұмау эпидемиологиялық сезонында аурудың алдын алу мақсатында біздің қала тұрғындарын ішінде, соның ішінде бүгін ұлттық сараптама орталығына жеке балабақшалардың медициналық қызметкерлері шақырылып. Мечта дүкендер желісі көптен күткен жеңілдіктер науқанын жариялайды. Күзгі науқанда ұйымдастырылатын шара қазанның 26-сынан басталып, 28 аралығында болып өтпек. Акция дүкен сөресіндегі барлық тауарға арналған. Жеңілдіктер науқанында тауардың ақысын ай сайын бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылып отыр. Оралдықтардың талғамынан шығып, қала тұрғындарының сүйікті дүкеніне айналып үлгерген мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер науқанын жариялайды. Аталмыш науқан қазанның 26-сына басталып, 28-і аралығында жүзеге аспақ. Акция аясында дүкен сөресіндегі барлық тауарды арзан бағамен сатып алу мүмкіндігінен қапы қалмаңыздар. Соңғы үлгідегі телефондар, ноутбуктер, теледидарлар, ас үйге қажетті техника мен тоңазытқыштардың алуан түрін кір жуатын машиналарды да сатып алуға болады. Құрметті қаламыздың тұрғындары мен қонақтары, мечта дүкендер желісі тұрмыстық техникаға 3 күндік күзгі жеңілдіктер жариялайды. 26, 27 және 28 қазан күндері тауарларды қолма-қол төлем арқылы және бөліп төлеуге, керемет қолайлы бағамен, тиімді шарттармен сатып алуға мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Келіңіздер, біз сізді көруге қуаныштымыз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиза сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекенжайында асыға күтеді. Мечта бұл, армандар орындалатын мекен.
Қахарлы қыс таяп қалды. Осыған орай, халықтың санасында суық маусым қалай болар екен деген сауал бар. Бұйылғы қысты Қазгидромет орталығының мамандары қалай болжайды. Алдағы сюжеттен білейік. Синоптиктердің ұзақ мерзімді болжамына сүйенер болсақ, Ақжайық өңірінде қарашыда арктикалық теңіз аудандарынан суық ауа массасының жиі енуінен аязды ауа райы болады деп күтілуде. По предварительному прогнозу в ноябре ожидается. Болжамдар бойынша қараша айында құбылмалы ауа райы күтілуде. Күндіз ауа температурасы 6-11 градусқа дейін, түнде -15 градусқа дейін төмендемек. Желтоқсан қаңтар айларында қара суық жиі орналады. Ал қар тек қаңтар айында ғана молынан түсет деген болжам бар. Сонда яқы сала мамандары алдағы апта жаңбырлы болады деген болжам жасайды. Осындай ауа райы келесі аптаның ортасына дейін сақталады. Одан кейін ауа температурасы төмендейді. Түнде 2-7 градус аязға дейін, күндіз 0-5 градус жылы дейін төмендейді. Спикерлер атап өткенде, маусымдық болжам 60% дәлелдікпен ғана консультациялық сипатта беріліп отыр, ал кейіннен айлық 10 күндік ауа райы болжамдармен және осыдан қысқа мерзімді болжамдармен де нақтыланатын болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айбулат Жағыпар, Александр Грабарев, ТТК қыркүйек телеарнасы. Қадірмен дағайын, бүгінге түскен жаңалықтар легі осымен тәмәмдалды. Естеріңізге сала кетейік, біздің жаңалықтарымызды әрдайымда www.tdk42.kz сайтынан, немесе Instagram, Facebook, YouTube желілерінен толықтай біле аласыздар. Айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Тек жақсы жаңалықтарда жүздескен шағайын. Демеушісі Әнле Асия. Әнле Асия, біз сіздің үйіңіздің жайлылығын қамтамасыз етеміз. Біз сіздерді Орал қаласы Еуразия көшесі 87 мекен жайында күтеміз. Байланыс нөмірі 8777-671-7944. Демеушісі Әнле Асия. Әнле Асия, біз сіздің үйіңіздің жайлылығын қамтамасыз етеміз. Біз сіздерді Орал қаласы Еуразия көшесі 87 мекен жайында күтеміз. Байланыс нөмірі 8777-671-7944.